Geçer. Bol. İzniniz iş. Çür. Gittik. Üye varayık. Çür. Dur. Çür. Çür. Мен саған бұл сөзді сирек айтам. Мен сені жақсы көрем. Сен маған перзент сыйладың. Әлі де сыйлайсың. Бәрі дұрыс болады. Менде не барын қарашы. Екеуміздің суретіміз. Бақытты кездеріміз. Сен бір күні бұртиып келдің кездесуге. Мен сені не болды деп сұрағанымда, әкем мен екеуміздің кездесуімізге рұқсат бермейді дегенсің. Не үшін деп сұрадым? Сол кезде мен саған, мен сені ешкімге бермеймін деп жауап берген болатынмын. Өтінемін жан. Екеуміз үшін күреш. Біздің бақытымыз үшін. Ұлымыз үшін. Данияр Әлімханұлы, үйге барып демалыңыз. Мұнда кез келген сәтте керек болып қаласыз. Біз оны қайтсек дем деп шығарамыз. Түсіндің бе сен? Түсіндің бе деймін? Сізді көп жұмыс күтіп тұр. Тынығуыңыз керек. Такси шақырайын. Керек емес. Ешқандай таксидің қажеті жоқ. Азамат. Азамат, есікті ашыңыз. Не болды? Есікті ашыңыз, дереу көлікпен түсіңіз. Кетші.
Ne bu? Ey tart tart kon. Kon tart değil mi? Tutsunuz. Ne bu? Tutsunuz tuttum. Ne bu? Tutsunuz dediniz. Siz şıvak mısınız? Bu şıvak ne? Sıkı olsun sen bana. Ha? Ha? Baş. Bu samaç diyeyim ola. Gür değil mi sağ? Gür. Burkulama bu. Baş. Gür. Et gür. Gür değil mi sen? Koy dedim. Oğlum ne dediniz? Atınız. Kim abi? Ey, kimde kılat ne? Oy, yolun üstünde. Bir ölüne basın koyu yoktan jatır. Mas, mastığı men koymay. Adamga karşılık körsetip. Turaktarım kayda? Ne kılasın lan? O! Bağırım. Asın dem dost. Sağın jalpı diyet astau kerek sıyaqtı. Ой, көрсөтөм саған диетаны, э? Не тұрсың? Не пиң? Ей. Ей. Тұрай. Ей. Тұра. 15 тәулікке қамаласың. Қайдасың 15 тәулікке жігіт? Қама. Қама. Жат. Жат, эй! Эй, қайда 15 күн? Шығар мен, эй! Қайырлы таң. Түнде сұмдық оқиға болды ғой. Не болып қалды? Кеше түнде Данияр Әлімханның әйелін әкелді. Ол кісі жол апатына ұшырапты. Өзі операцияны жасады. Ол операция 10 сағатқа созылған екен. Жағдай өте ауыр. Өмір деген қатыгез ғой. Қанша адамды ажалдан арашалады, бірақ өзінің әйеліне келгенде қауқар жетпейтін сияқты. Еш нәрсе көмектеспей жатыр ма сонда? Бір Құдайдан басқа ешкім көмектесе алмайды. Ертең не боларын кім білсін? Жарайды. Сәлем. Қалай? Сәлем, Ермек. Қалмай. Жақсы. Жаман емес. Саған. Рахмет. Әдемі екен. Отырға болам? Я, әрине отыр. Сен үстіңе костюм киіп алғансың ба? Ұнай ма саған? Ұнайды. Күнде базардан басқа киіммен көргендіктен ба? Ауруханаға емес, сүйген қызыммен кездесуге келген сияқтысың. Енді сені кездесуге шақырсам, еш уақытта көнбеуші едім. Ал мына жерден ешқайда кете алмайсың. Оңтайлы сәтті пайдалана білесің, е? Не істеп отырсың? Сурет салдым. Көруге бола ма? Әрине. Әдемі екен. Суретшінің әр картинасы тұтас тарих. Мұнда терезеден теңіз көрініп тұр. Ол өмірді бейнелейді.
Ал мен сол теңизге барғым келет. Ал мынау Сарыгүл. Сенсің бе? Адамның өмірі де бір күн аяқталады. Сонда мен гүл әкелген сайын оларды өлтіріп жүрмін бе? Иә, сондықтан саған гүл әкелмеші деймін. Енді гүл әкелмеймін деп уәде етші Ермек. Уәде беремін. Осында талай адам жатыр. Көп ұзамай олар өмірден өтеді. Соларға жаным ашиды. Бірақ олардың барлығына көмектесе алмайсың ба? Білем. Көмектесе алмасам да, қалған өмірлерін қызықты ету қолымнан келеді. Сондықтан сен маған көмектесші, Ермек. Әрине. Рахмет. Данияр Утешев, жетекші хирург. Валихан Ахмедов. Азамат Өтешев, дәрігер ояныңыз. Сіз білесіз бе, мас күйіңізде машина айдапсыз. Оны мен қоймай, полиция қызметкерлеріне қарсылық көрсеткен. Мұның жазасы кем дегенде 15 тәулік. Білесіз бе, мені 15 тәулікке қамауға болмайды. Әйелім ауруханада жатыр. Жанында болып көмектесуім керек. Бұны басында ойлану керек еді, дәрігер. Енді сіз әйеліңіздің қасына 15 күн бара алмайсыз. Оның үстіне сіз бірнеше қылмыс жасадыңыз. Біз бұны жайдан жай жаба алмаймыз. Білесіз бе, мен кінәмді мойындаймын. Кешіріңізші, бір қырсық шалды. Өтінем. Бәрінің айтатын осы. Қырсық шалды, әйелім тастап кетті, ақша жоқ. Ал заң бәрімізге ортақ. Бір телефон соғайыншы. Не үшін? Менің әменімді бір кісінің есім хаты бар. Уәлихан Ахметов. Ахметов? Иә. Ол кісіні біз жақсы танимыз. Білесіз бе? Ендеше оған айтыңызшы, мен осында екенімді. Негізі мұнда телефон шалуға тыйым салынған. Енді сіз дәрігер екенсіз, бір жолға көмектесейін. Рахмет. Қазір. Рахмет. Қалы қалай? Жүрек соғысы қалыпты, жасанды тыныс алу жүйесіне қостық. Данияр қайда? Білмеймін, кешеден бері көрген жоқпын. Тездетіп Данияр табыңыз. Жақсы. Тез, жылдам. Thank you.
Бейбіт, кеше не болды өзі? Ештеңе. Ақырын. Данияр екеуміз мейрамханада біреулермен ерегесіп қалдық. Соның біреуі пышақтап кетті. Қашаннан бері Данияр екеуі мейрамханаға баратын болғансыңдар? Малика, артық сұрақ қоймыш. Сенің міндетің басқа. Одан да мен сауығып кетуіме көмектес. А, солай ма? Маған міндет артатын болғансың ба? Сен кімсің маған? Күйеуімсің бе? Ара қатынасымызды анықтайтын уақыт тапқан екенсің. Я таптым. Ішек қарның ақтарылғанда мені есіңе түсіріпсің. Сонымен не айтпақшысың, Малик? Бейбіт, мен саған кіммін? Сен қалаған кезде кездесеміз. Қаламаған кезде кездеспейміз. Егер арамызда бірдеме болса, шынай болсын. Жарайды. Дуаменге кейін ұрламыз. Қазір маған телефон соғу керек. Алло, әке. Телефоным неге сөндірілді? Әпкем жан сақтау бөлімінде жатыр. Не болып қалды оған? Жол апатына ұшырады. Есің біле ма? Сен қазір әпкеңнің қасында болуың керек. Барам. Қалай да болса барам. Әке, тоқташ. Әке. Тыныштық па, бейбіт? Әпкем жол апатына түсіпті. Жан сақтау бөлімінде жатыр дейді. Қалайша? Не болған? Білмеймін анығын. Әкең соған ренжіп жатыр ма? Мүмкін дұрыстап сөйлесіп көрерсің. Сөйлесіп көріп пе? Малика, сен мен мәкемді білмейді екенсің. Үйде ол не айтса соның бәрі заң. Ешқашан ешкім тыңдамайды. Мен не айтам оған? Әке, амансыз ба? Ішіме пышақ соғып кетті. Қалай да болса келдім деймін бе айтшы? Сен мен түсінбедің. Ештеңе айтудың қажеті жоқ. Тек жанында бол. Әрбірден соң әңгіме сенің туған әпкең туралы. Біз не істе келіп жүрміз? Осында жатқан науқастарды қуантуға тұрса. Ағамынан қарыңыз. Не болды? Науқастар қабырға сүретіліп жатыр. Сүрет? Рұқсаттары бар мекен өздерінің? Жарай, сен отыра бер. Мен барып көріп білейін.
Анан мына жерге келермек. Кайда? Сендер не істеп жатсыңдар? Алтыстандыр маңдар. Жүрге тийим салынган эле көй. Кешириңиз, онда турган не бар? Алтыстандыр дедим ғой. Кешириңиз, біздің негізгі ойымыз. Ойлағандарында шаруам жоқ. Алтыстандыр тезе. Не, не айғай шу, не болып жатыр? Мына кісілер өздерінің шимай шатпақтарын жабыстырып жатыр екен. Бұл шимай шатпақ емес қой, бұл сурет. Дұрыс. Алтыстандыр. Айтыңызшы, бұлар сонда кімге кедергі келтіріп тұр? Сен палатаң қайсы? Төртінші. Қарағым, бұл көркем сурет галереясы емес. Медицина орталығы. Түсіндірсің ғой. Мұнда адамдар емделеді. Өтінем сізден дәрігер. Олардың емделетінін мен де жақсы білем. Бірақ айтыңызшы, олар процедуралық кабинет пен жара таңу бөлмесінен басқа не көріп жүр? Олардың қанша өмір қалғаны белгісіз. Ертең не болар да белгісіз. Алынған суреттер олардың көңіл күйін көтеруге көмектеседі. Жарайды, жарайды. Тиіспеңіз, тұра берсін. Адамдар сәлді болса, қуанып қалар. Жарайды. Жүріңіз. Рахмет аға. Келесіде рұқсат алып. Болмайды. Данияр Әлімханұлы. Ассалаумағалейкум, Уәлихан аға. Мені шығарып алыңызшы мына жерден, өтінемін. Мен сіздің мұнда не себепті түскеніңізді естідім. Заңды қатаң бұзғансыз. Полиция қызметкеріне қарсылық көрсету ол қылмас. Иә. Білем. Абырой болғанда сізге ол қылмас әлі қозғалмапты. Білесіз бе? Менің әйелім жақын арада жол апатына түскен болатын. Қазір жансақтау бөлімінде ауыр халде жатыр. Жанында болуым керек. Түсінесіз? Түсінікті, түсінеміз, түсінеміз. Жағдай қиын. Ол жол апатын анықтауды мен өз қолым алдым. Солай ма? Иә. Сараптама басталды. Тергеу амалдары жүріп жатыр. Жақсы болған екен. Тек мынау жол апатына байланысты жағдайлар түсініксіз әлі. Сізді қалай шығарып алсам екен? Уақыт тығыз. Мен әйеліме кез келген сәтте айырылып қалуым мүмкін. Кезекші. Тыңдап тұрмын. Мына кісі менімен кетеді. Уәлихан Тұрсынбекұлы. Бұл бізге мас күйінде қолға түсті. Және де біздің әріптестерімізге қарсылық көрсетті. Кім қателеспейді? Бұл кісі де адам құтқарушы. Дәрігер. Айтпақшы, тіркелді ме? Жоқ, Уәлихан Тұрсынбекұлы. Әлі тіркеп үлгермедік. Тіптен жақсы, тіркемей ақ қойыңыздар. Мен өз мойныма аламын. Жеке затын алып келіңіз. Құп болады. Кеттік пе? Жүріңіз. Зерттеу қорытындылары бар ма? Міне. Не айтуға болады? Мидың белсенділігі төмендеген. Жарыққа реакция әлсіз. Комаға түсудің азық алдында жатыр. Сонда не істеу керек? 30 жылдық тәжірибесі бар нейрохирургсыз. Ақылыңызды айтыңыз. Болжам көңіл қуантарлық емес. Түсінікті. Рахмет. Жақсы. Уәлихан аға, рахмет сізге. Оған жоқ. Полиция қызметкері, мен өзім сөйлесем. Болмаса,
Орталыққа туыстарын алып келсін. Емдеу керек болса, емдейміз, көмектесеміз. Істің мұншалық қиын болатынын ойламаппын. Бұдан былай заң бұзбаңыз. Келесі жолы мұндай көмек болмайды. Түсіндім. Алло. Иә. Тыңдап тұрмын. Алло, Данияр. Қайдасың? Телефон неге алмадың? Алтын шаштың жағдайы. Не болып қалды оған? Оны жаңа ғана профессор Бекет қарады. Орталыққа тез кеш, кел, тез. Жақсы. Қазір, иә, барам. Kızım o. Bunada. Hende. Bunda koyayım. Süretlerim. Son dede mi? Adamların nağız öner tuğundasını söyledim. Rahmet. Gördün mü Ermek? Körkem süret adamların kalay kongul bir yeri terdi. Assalamu alaikum. Ата? Оу, қызыңыз. Келгендеріңіз қандай жақсы болды. Қалыңыз қалай? Қалайсың, қызым? Жақсы. Әкем бар дегенді айтқан жоқ сияқты едің? Өзім де білгем жоқ. Енді біліп, өзімді бақытты сезініп жүрмін. Құлыным, құтты бір көркем сурет көрмесіне келгенде әсер алдық. Орталықтың сәнін кіргізейін деп ойладық ата. Бәріне ұнап жатыр. Осының бәрін сен салдың ба? Иә. Қандай әдемі. Анаңа тартқан нағыз талант екенсің. Өзімнің бір көрмемді ұйымдастырып жатқан сияқтымын. Жүріңіздер, мен сіздерге бәрін көрсетейін. Мейбеке! Құралай. Үмітімізді үзбеуіміз керек, балам. Шынымен іштейін істей алмаймыз ба? Комаға түсер алдында жүзден бірі ғана аман қалады, білесі қойысың. Дамердің қасында кім бар? Күтушісі. Өтінем, оны осында алып келіңізші. Жарайды. Мен алтын жасын жанында болам. Дамир, жүр тамағыш. Дамир, мен сені жақсы көретін тамағымды пісірдім. Жүр енді. Тұра қойшы, Дамир, жүр. Жүр, жүр, тамақ ішу керек, жүр. Тамақ ішу керек. Сандуғаш не болды? Тамақ іш деп айтып едім, бас тартты. Жарайды. Заттарын жинаңыз. Анасы ше? Ол қазір жансақтау бөлімінде жатыр. Кеше түнде жол апатына түсті. Құдайым ау! Сандуғаш, сабыр етіңіз. Сабыр сақтаңыз. Баланы алды. Жарайсыз. Дәрмі, қолыным сол. Қазір әкеге барамыз, е? Таспақын қайды сен? О, мені таспақын. Кел, кие бол. Таспақасын еліш. Рахмет. Қолыным жүр кеттік. Әкеге барамыз. Таспақаға тамақ берді ме сен? Дәрмі, балам. Қолыным сол. Қалайсыз жан? Қалайсыз?
Менде не барын караш? Биздин бакытты кездер. Айымдама. Алақпа жақсы болады. Бірге қыдырамыз әлі. Білесің бе? Данияр Әлімханұлы. Сіздің науқасыңыз тағы да талмасыздап қалды. Жақындар сізді күтіп отыр. Жақсы, қазір барам. Не сезіп тұрсыз? Ештеңе. Төртінші рет талмаңыз ұстады. Келесі жолы жүрегіңіз шыдамауы мүмкін. Дәрігер. Сізге бір ғана өтінішім бар. Орындаймын деп уәде етіңізші. Әуелі айтыңыз. Бұдан артық күресетін шамам жоқ. Күннен күнге әлсіреп бара жатқанымды сезіп тұрмын. Өтінем. Осы азаптан құтылуыма көмектесіңізші. Нала, ажалымды күтуден шаршайды екенсің. Бұдан артық күшім қалмады. Жақсы. Дәрігер, халі қалай? Жүрек соғысын тұрақтандырғанымен өте әлсіз. Әрең соғып тұр. Егер де тағы да талмас ұстаса, шыдамам мүмкін. Бәріне дайын болыңыздар. Япырай. Япырай, басқа ешқандай амалды қалмағаны ма? Мен бұл сұрағыңызға нақты жауап бере алмаймын. Қанша өмір қалды? Еуропаға апарсам ше? Үлгермейсіз бе деп қорқам. Құралайға ұшаққа отыруға болмайды.
жүрөк жарамайт. Сүрөттөрдү өз салгам. Орталыкты сәлді болса, сен дегісі келген ой. Сары түсті гүлдерді жақсы көреді. Құралай үшін адамның өмірде өсіп тұрған гүл іспетті. Оны аямай өзіп тастауға да, күтіп баптауға да болады. Сенің сонда болғаның дұрыс. Данияр. Қаның қалай? Жақсы. Жаман болса да жақсы деп жауап беретін әдетіміз. Шын десем, өзімді қоярға жер таппай тұрым. Әйелім болса, сәт сынап, жағдайын ашарлап береді. Өмір мен өлімнің арасында ол емес, мен тұрғандаймын. Мен мұндай күйде ешқашан сезініп көрмеппін бауыржанға. Данияр, жақындарымыз бір қиындыққа тап болса, жүрек бірден сезеді. Ал санамыз сенгісі келмейді. Қорқатымыз сондықтан қор. Ол көлік апатына менің кесірімнен түсті. Телефон шалғанда көтермеп едім. Қайда жүргенімді білсе көлікке отырмас еді. Түсінесіз? Ол қазір жансақтау бөлімінде жатыр. Ал мен мұндамын. Қолымнан ештеңе келер емес. Енді мен не істеймін? Айтыңыз. Ағысы қатал, тегеурін уақыт сұрқия. Алып кетеді өзіне тартып бір әрқия. Сұрама қой, жауабын оның таппайсың. Өткені саған тағдырдың жолы құпия. Данияр, жаратқан иеміз алдымызда не дайындап қойған ешкім білмейді. Өзіңді кінәлай берме. Бауыржан аға, мен қаншама адамға көмектестім. Қаншама адам ажал аузынан қалды. Бірақ өз әйеліме көмектесе алар емеспін. Неткен әділетсіздік. Не жаздым? Кім жауап береді? Thank you.
Біледі кім жылағаным күлгенім жүрегінім жүдеп қайта түлеп жүргенім сан өмірді сынағаны төзіп соғады жүрек жасыру Serler